Қазақстан Республикасы Мәдениет және ақпарат министрлігі мен ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығының қолдауымен түсірілген Қажымұқан фильм Италияда өткен 29-шы халықаралық IPAAF Апоксимено кинофестиваліне жеңімпаздар қатарынан көрінді. Картина фестивалінің басты марапаттарын жеңіп алды. Атап айтсақ, үздік фильм, ең үздік ер адам рөлі, үздік режиссура және үздік сценарий номинацияларын иеленді. Айта кетейік, IPAAF Апоксимено фестивалі 30 жылға жуық ұйымдастырылып келеді. Италияда өтетін беделді халықаралық кинофестиваль. Жыл сайын кино, өнер және мәдениет саласындағы үздік туындыларды марапаттайды. Фестиваль әсіресе әлеуметтік маңызы бар тақырыптарды қозғайтын, көркемдік деңгейі жоғары және мәдени дамуға ықпал ететін шығармаларға баса назар аударады. Әр жылдарда бұл фестивальде әлемнің түкпір-түкпірінен келген көрнекті өнер қайраткерлері жеңімпаз атанған. Роза Бағланова атындағы Қазақконцерт мемлекеттік академиялық концерттік ұйымы 64-ші концерттік маусымын сәтті аяқтап, көрермен назарына Гранд Фест музыкалық фестиваль аясында бірқатар концерттік бағдарламалар ұсынды. 29 маусым күні Астанадағы амфитеатрда гала-концерт өтті. Бұл кеште отандық эстрада жұлдыздары, танымал сахна шеберлері мен жас таланттар бас қосты. Концерттік бағдарламада танымал композициялар, заманауи аранжировкалар, оркестрлік сүйемелдеу және ашық аспан астындағы мерекелік атмосфера ұсынылды. Іс-шараға Қазақконцерттің танымал солистері мен шығармашылық ұжымдары қатысты. Таразда белгілі күйші композитор Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Әбдімомын Желдібаевтың шығармашылығына арналған «Саз серісі Әбдімомын» атты мерекелік концерт өтеді. Өнерсүйер қауым үшін аталған іс-шара 6 шілде күні сағат 11:00-де Баласағұн орталық концерт залында ұйымдастырылады. Ал концертке кіру тегін.